We are the farmers. Достар, сіздермен бірге мен, Қазаққо. Бүгін сіздерге мен YouTube'ның ПК версиясында қалай көруге болатынын үйретемін. ПК версия дегеніміз ол компьютерлік версия. Ал сонымен біз бастаймыз. Ол үшін біз бірінші бізге Chrome керек, Google керек. Біз Google'дан YouTube деп жазамыз. YouTube. Жай YouTube. Не, ешқандай артығы жоқ. Кәдімгі YouTube'тың сайты. Біз Chrome таңдаймыз да, кіріп болсын. Міне, кәдімгі YouTube. Android YouTube-ы. Және ПК версиясына қалай кіреміз? Ол үшін біз үш точкалы нәрсені басамыз да, полная версия деген басамыз. Ал сонымен кірсін. Міне, қазір міне көріп тұрғандарыңыздай ашылып жатыр. Міне, полная версия, YouTube'тың полная версиясы, көріп тұрғандарыңыздай. Ал достар, сау болыңыздар.